Бәріңізге сәлем. Сіздермен бірге кино бриф анасы. Бүгінгі видеода После деген киноны кішігірім айтып беретін боламыз. Егерде қызық болатын болса, арнаға жазылып лайк басып қойыңыз. Оқиға Тесса есімді қызбен басталады. Басқа қаладағы жатақханада жүреді. Бұл қыздың анасы, ал қасындағы жігіттің аты Ной. Яғни ол мектепте оқиды. Бөлмеге кірген сәтте Тессаның көршісімен танысады. Көршісінің аты Стеф. Бірақ Тессаның анасын ұнамады. Бірінші күнінде ол жігітпен танысады. Яғни оның аты Лендон. Тесса суға түсіп болған соң бөлмесіне кіріп қалса, бейтаныс бір жігіт отыр екен. Ол төсеніште кітап оқып отыр екен. Тесса болса, бөлмемнен шыға тұршы, киімімді ауыстырып алайын десе, жігіт келіспейді. Осы кезде Стеф келіп, Тессаға бүгінгі кешке өт деп бейтаныс жігітті алып кетеді. Бүгінгі кеште қыз бен жігіттер шындық немесе әрекет ойынын ойнайық деді. Тессаға жыныстық қатынас туралы шындықты айт десе, бұл нәрсеге көнбей, ол әрекетті қабыл алады. Осы әрекетте Хардин мен Тесса сүйісу керек екен. Молли есімді досы телефонына түсіріп жатады. Кішкене ғана сүйіседі де қыз кетіп қалады. Ендігәрі мен бұл ойынды ойнамаймын деді. Ол өз бөлмесін аралап жүреді де кітаптарды көре бастайды. Артынан Хардин есімді жігіт келіп қалады. Бұл бөлме негізі Хардиндікі екен. Хардин болса тағы да сүйісуді қалайды. Бірақ қыз ойлана келе бөлмесінен кетеді. Литературадағы лекцияда мұғалім студенттерге роман гордость и преувеличение әңгімесін тақылап жатады. Осы кезде махаббат туралы әңгіме басталғанда Тесса мен Хардин бір-бірімен ұрысып қалады. Тесса болса жынданып Лендонға Хардин туралы жамандай бастайды. Лендон болса мен Хардинмен жалпы туысқанмын деді. Себебі менің анам Хардиннің әкесімен жүріп жүр екен деп айтып жатады. Көп уақыт өткен соң Хардин мен Тесса кафеде кездесіп қалады. Хардин болса бүгін өзенге барып қайтайық жүр деп жатады. Солай өзенге де келеді. Хардин суға түсіп жатады және Тессаны шақырады. Судың ішінде екеуі сүйісе бастайды. Содан соң екеуі бір-біріне махаббат сезімі оянады. Өзеннен кейін олар кафеде отырады. Кеште отқан достары да келіп қалады. Достарымен сөйлесіп болған соң Хардин Тессаның жанына келеді. Тесса болса менің Ноямен арақатынасым не болады деп жатады. Хардин болса мен сендер махаббаттарына сенбеймін деп жатады. Тесса ашуланып кетіп қалады. Тессаға түнге жақын Лендон қоңырау шалады да көмек сұрайды. Тесса үйіне кірген сәтте барлық заттар әр жерде жатқанын көреді. Лендон оған Хардин әкесін үйлену тойын мүлдем ойламаған, солай әкесін үйленетін біліп қойып ашуланып жатыр деді. Тесса Хардинмен сөйлесуге барады. Хардин болса ішімдікке тойып алған екен. Солай арты махаббатқа ұласып сүйісе бастайды. Содан соң Тесса Хардиннің үйінде қалып қалады. Таңертең Тесса телефонын ашып қараса, Ноядан 7 қоңырау келіпті. Содан соң екеуі кездесіп қалады. Тесса болса досыма көмектесін деп ақталып жатады. Бірақ Ноя Хардинді көреді. Содан соң ашуланып кетеді. Тесса күні бойы Ноямен айырылысқанын есіне түсіріп көңілі босайды. Солай Хардинмен күнделікті кездесе бастайды. Осыдан кейін махаббаттары өрлей түседі. Олар бір-біріне уақыт тауып, сабақтан тыс уақытта кездесіп жүреді. Осы қылықтары үшін анасы оған қатты ұрсып береді. Және де ендігәрі ақша бермеймін деді. Хардин болса үй алып бірге тұрамыз деді. Хардиннің әкесі және Лендонның анасы осы күні үйленеді екен. Осы сәтті пайдаланып Хардин мен Тесса жыныстық қатынасқа көшеді. Екеуі бірге ваннада отырады. Хардин Тессаның арқасына мен сені жақсы көремін деп жазып жатады. Тесса кітап оқып жатқан кезде Хардин туралы көптеген SMS-тер келіп жатады. Телефонын көрсе, Моллидан SMS келіпті. Осыны көрген Хардин басқа жаққа кетіп қалады. Күні бойы Хардинді күткен Тесса Хардиннің Джейс есімді досынан SMS келеді. Яғни ол Хардинмен кафеге кездес деп айтады. Келген соң ол Хардинмен арамыз жақсы деп түсіндіріп жатады. Және бірге тұрамыз деді. Сол кезде Хардиннің бет бейнесі ашылып қалады. Яғни алдында шындық немесе әрекет ойнында Хардин достарына оны өзіме тартып аламын, сезіме ойнаймын, содан соң махаббатымды өшіріп тастаймын деген екен. Хардин не айтса да Тессаға бұл жағдай өте ауыр тиді. Солай Тесса жаңбырлы күнде кетіп қалады. Үйіне келіп анасымен татуласады. Ноямен де жақсы қарым-қатынас орнатады. Мұғалім барлығы мақтап жатыр. Яғни оқу бітіп жатыр. Тессаға мұғалімі Хардиннен келген хатты береді. Ол хатта Хардин маған бүкіл әлем қарсы тұрса да мен сені жақсы көремін, кешірші мен деп жатады. Сонымен достар, осымен кино аяқталады. Егер видео ұнаса, арнаға жазылып лүпіл баса қойыңыз. Арнадан осындай қысқа кинолар шығып тұрады. Сіздермен бірге болған кино бриф арнасы келесі видеода көріскенше.